екі мың он бесінші жылдың бесінші тамызы күні ә, ақтөбе қаласы бейбітшілік ә, даңғылы номер жетіде орналасқан беко кафесінің төбесінен өрт шықты ә, осы өртті сөндіруге ә, департаментнің номер бірінші мамандарлыған өрт сөндіру бөлімі және ә, екінші төртінші өрт сөндіру бөлімдері техникасымен жеке құрам күшімен яғни ә, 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 сөндірілді өрт кезінде осы сегіз адам қауіпсіз жерлерге көшірілді сонымен қатар өрттің жалпы алаңы жүзде елу шаршы метрді құрады қазіргі таңда өрттің себебі мен шығыны анықталуда